Assalamu aleyküm, hürmetli atalar, apalar, ağalar, eniler, kardeşler. Allah subhanehu ve teala barşamızın niyetlerimizi kabul kılsın. Niye bir atalarımızın, babalarımızın ayağı bası cetbeken çirge atlanıp getip atırmış? Bu da bırak tegin emes. Tegin'in tegin hiçbir nersip olmaydı. Sol keşegi atalarımızdan bir cılap dua kılığının arkasında solların dualarının şarafatında Allah Subhanehu ve Teala siz ben bize nasip etti bunu. Bir de bir sarıkaçta bir karaşay kempir bolatın dedi. Жағы өтіп бара жатсам, әрдайым мен ана пенсия алғанда тоқтатады. Тоқта дейді. Тоқтайым. Кейбір кезде ұялам, өтіп кетем. Сөйтсем, ол кісінің қызы, менің кластасым. Ойбай шешем сені іздеп атыр, келмесең болмайды дейді. Барам, барсам жаңағы апай, пенсиясынан 500 теңге маған ажыратып береді. Апай, мұна балдарыңыз ертен естіп, мұна Шакирешаның баласы пенсионерлерден де ақша жинап атыр екен деп айтпасын. Сонда жаңағы апайдың айтып бір жылағаны еш есімнен кетпейді. Алла о кісінің рахметін алсын. Бұлардың әкесі дүниеден өтті. Әлі біреуінің Құран оқып ескелғанын білмеймін. Әкелері балам деп өтті. Осы бала шағам аш болмасын деп түнімен қызмет қылып өтті. Бірақ бір де бір баласының бұны ескелғанын білмеймін. Ертен менің де ақуалым сондай болады. Бұлар әкесіне дұға қылмаған екен, маған дұға қылады дейсің бе балам? Одан көрі мұна медреседегі балдарға бір рүшкеме, дәптеріме әперіп, мені әрдайым естеріңі алып жүріңдерші. Бір жаман қара кемпір бар деп еске алып жүріңдерші. Жақсы адамдардың тілінде жаман деп естелсем де, Құдайдың алдында жүзім жарық болатын шығар деп қалатын. Сондай аталар, апалардың дұғасын, дұғаларының шарапатымен сізбен біз үлкен сапарға шықтық. Әлхамдулилла, заман сондай бір дамыды. Жағдайларымыз жақсы болды. Кешегі аталарымыз, бабаларымыз жаяулап кеткен. Өте үлкен қиыншылықтарменен. Біздің әкеміздің әкесі Ұсман қажы 6 ай жүріп, 6 айда барған жаяу, 6 айда қайтқан екен. Енді өзіңіз ойлаңыз. Міне бүгін азаннан шығып келдік, күтіп отырмыз, күтіп отырмыз, қиналып отырмыз. Ал енді олар жаяу кеткен. Бірақ әрбір заманға сай Аллах субханаһу ва тааля өзінің бәйтіне шақырады. Өзінің үйіне шақырады. Қараңыз бір тойханаға 400 ғана адам шақырамыз. Одан артығын шақырмаймыз. 400. Оған әдемі пригласительный жазып шақырамыз. Оны жақсы көргеннен, өзіміздің жүрекке тартқаннан шақырамыз. Мынау қашылық. Бұл Алланың сүйген бенделері баратын жер. Алла өзі шақырған бенделер барады. Биыл сонда бір оқиға болды. Бір жігіт өзі өте бір иманды жігіт еді, бірақ перзентсіз. Мен қазір мына жерде бір толғанып тұрмын. Әке шешесін апарып атқан балдарға сонда бір қуанып атырмын да.
Мына мысалы қанша-қанша қарияларымыз бар. Кейбіреулерді балдар алып алған. Үлкен сапарда бұл. Бұл үлкен сапарда. Бұл әрбір үйден шыққаннан бір періште отырды. Балаңыздың мойнында бір періште отырды. Сіздің мойныңызда бір періште отырды бұл жерде. Аллах дұғаңды қабыл қылсын. Аллах дұғаңды қабыл қылсын. Әй, ол сені 9 ай көтеріп еді. Сонша машаққаттар өткен еді де басынан. Бірақ сол бала өзінің анасын, немесе әкесін алып кетіп бара жатыр да. Бұл үлкен бір бақытта. Бірақ ол адам ондай бақытқа ие емес еді. Онда перзент жоқ еді. Оның перзенті жоқ. Бұл перзенттің өзі үлкен бір бақытта, қараң. Алдыңнан әке деп шықса, немесе анашым деп шықса, бүтін біреуден естіген ұрысың болсын, жанжалың болсын, шаршаң бәрі шығып кетеді де, балам дейсін. Балам деуменен адам үлкен бір қиыншылықты өзінен көтеріп тастайды екен. Сол кісіге барып, аға биыл бір қасылыққа бармайсыз ба десем, е рахмет. Мен денсаулығым жарамайды. Ара айттым, бері айттым. Болмады. Одан кейін, одан тағын бір жігітке айттық. Ол да болмады да. Аллах шақырмаса болмайды екен бұл. Аллах шақырмаса болмайды екен. Демек Аллах субханаллах шақырғаннан кейін, Аллаған, Алланың шақырғанына сай, бенделерден болуды Алла бізге нәсіп етсін. Осы амалдарымызды жақсылап, өз орнында орындап қайтуды Алла бізге нәсіп етсін. 2010 жылы бір кісі қажылыққа барды. Қажылықта түнде тауаптан келе жатсам, сыртта сигара шегіп отыр ғой. 60-тан асып кеткен. Бей малал отыр, кейін жанына келдім, әй көке, не болды, неге сыртта шығып отыр істесем? Мен дейді, бүйтіп ойлаған жоқ адам, бұндай бір күннің ыстығына келіп, бір бәле шүбіректерге оралып отырам деп ойламаған едім деп отыр ғой. Кейін мен сұрадым, сіздің әкеңіз не істеген дедім, не қыласың деді? Айтыңшы, әкеңіз не болып істеген дедім? Әкем пәленші боп істеген деді. А, қазақта мақал бар. Қазысың, қартасың, әсілі-нәсіліңе тартасың. Сол жерде де сенің сәждеге пешенеңнің сәждеге дүйін Алла қалап атқан жоқ. Неге? Әкем сені хараммен баққан. Ибадат қыла алмайсың. Бүтін адамдарды көріп атсың. Байды да, дәулетті де, дені сауды да, әлсізді де көріп атсың. Бірақ жүрегің қимылдамай жатыр. Неге? Мына жүрек бұл адал менен оралынған болу керек. Бұл жүрек арам мен оралған болса, бұл өте қиын екен. Аллах субхана ва тағала сізбенен бізге бұны беріп қойды. Не үшін? Ибрат алуым үшін ағайындар. Баршамызды дұға қылайық. Алла елімізді тыныш қылсын. Ең үлкен нәрсе тыныштық. Ең үлкен нәрсе тыныштық. Тыныштық екен міне, қари апаларымыз бар жатыр да. Көру арман, Кабаны көру арман. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямға сәлем беру арман. Былтыр қажылыққа барғанымызда кәсіпшінің алдында бір Малайзиядан келген екен, мынандай болып кеткен. Енді білмеймін ол, 15 километр, 20 келетін, 20 келетін әйел жатырда, баласы оның аяғын сүйіп отыр ғой. Өлейін деп қалған анасын да со жерге апарып, ананың көзі қимылдайды ма, қимылдамайды ма, білмеймін. Бірақ ол анасының дұғасын алып отыр. Міне жігіттер, әкеңізді алып барып жатсыз, шешеңізді алып барып жатсыз. Бұл сіз үшін үлкен бір бақыт. Бір дәулетті ағамыз айтады, түнгі сағат 2-де кепті үйге. Әнім шық, саған айтатын сөзім бар.
Айтыңыз деп шықсам, менің жәннатымның есігі жабылып қапты. Мен жәннатымды жоғатып алдым мен. Бүтін тапқан дүниенің барлығы менің арқамда десем, жоқ, анамның арқасында екен. Анамды бүгін жерлеген күні барлығы нәрседен айырылдым. Тіптен жүрегімдегі тыныштығымнан айырылдым. Анамды сағындым. Түнделетіп қабірінің басына бардым. Бүтін қабірлер қараңғыдай, бірақ анамның қабірі жарықтай. Пармағым тістегенім ай, тірлік күнінде алдында отыра алмағандығыма, аяғыны ұқылай алмағандығыма, анашым деп алдында жатпағаныма, сондай бір өкіндім. Әнем, сенің де анаң бар. Ерте маған құсап өкініп қалма, деді де бұрылып шығып кетті. Ал бірақ сіз анаңызды қажылыққа кетіп ас. Сіз бірге жүресіз. Сіз әлі бүйтіп бірге жүрген емессіз анаңызбен. Сіз әкеңізбен әлі бүйтіп бірге жүрген емессіз. Бұл үлкен бір бақыт та бұл. Жұмысқа кетеміз. Кешке шейін жұмыста боламыз. Үйге келеміз. Сағынып отырған әкенің ешешенің көзіне қарамаймыз. Жылпылдап келеміз де қатынның қойнына кіреміз де кетеміз. Шаршадым сібетті өшір деп жатамыз. Ол бишара сағынады. Өзінің де жүрегіндегі айтар сөзіне айта алмайды. Бармағын тістейді. Жүрегінде қызғаныш болады. Бірақ не дейді? Айта алмайды. Бірақ сіз сол мезеттен шықтыңыз. Енді сізді тоғыза көтерген анаңызбен жүресіз. Бұл ең бақытты адамдарға нәсіп етеді. Ең үлкен бақытты адамдарға. Дүние байлық, бұл боқ екен, кетіп қалар екен, бәрі қалады екен. Бірақ ата-ананың дұғасы, иншалла, сізді жәннаты қылып қояр екен да. Баязид Бистами деген халифа өткен. Бұл кісінің алмаған жері қалмаған, өте үлкен мұсылман патшаларынан бірі болған. Бірақ көп жылай дегенде. Сонда сіз неге жылай бересе, бүтін сіздің әскеріңіздің тұяғы шаңғытпаған жер қалмай жатыр. Неге сонша жылай бересе дегенде, осынша жерді иеленуге, осыншалық патшалық қылуыма бір ғана анамның дұғасы деген екен. Мына жігіттер анасын алып барып атқан, әкесін алып барып атқан жігіттер, бір ғана дұға жетеді, бір ғана дұға. Кабаның алдында жылап тұрып қылынған бір ғана дұға сіздің мәселеңізді шешеді. Қазір намаз оққан балдардың да қанша-қаншасы тасмейір болып бара жатыр. Намаз оқиды, сақалы бар тасмейір, әкесіне, шешесіне жақсы мәміле қылмайды. Әкелер, шешелер, сен де баладан кештім деп жіберіп жатыр. Ағайындар, осы нәрсені сақтанайық. Міне, бүгін барған уақытта иншалла Расулуллах саллаллаһу алейхи ва саллямға сәлем береміз. Бір ғана дұға біздің мәселемізді шешеді. Сонда қалайша болдыйды. Менің әкем ерте өліп кеткен жесір қатынның баласы болғанмын дейді. Ағайындар, жесірді жесір деп табаламаңыз. Баласыны жетім демеңіз. Жесір қатынның балдары патша болған. Бірақ ол дұға мен болған. Ол харам дүние мен болмағанда ол. Ол дұға, яғни сонда бір ананың дұғасы мен болғанда. Шешім ауру еді. Шешім қояншық аурумен ауыратын еді. Талма аурумен ауыратын еді. Сол 5-6 жастағы бала, бір күн қарсам шешім аузынан көбік ағып талып қапты. Басында жылап тұрма, анашым өлмеш, анашым мені тастап кетпеш, әкеден жетім болғаным жетер, сен өлетім осаң мені кім балам дейді, кім менің қойнына басады, кім менің бауырына басады, Аллахым анамды алмаш деп жылады. Бір кезде анам көзі ашылды да, әй Баязид неге жылаватсың деп тұрды. Жоқ анашым жылаватқан жоқ, Баязид. Мен су үш күнге батыр, су бар ма? Үйді көрсім, үйде су жоқ екен. Көршінің үйіне жүгіріп барып келіп, бір кесе су алып келсем, қарасам, анам қайттан өзінен кетіп қапты. Аллаға жалынып, жалбарынып, жылап тұрмын. Көзімнен аққан жас суға тамып тұр. Бір кезде анам оянып қалды. Оянып қалды, әй Баязид, неге сен жылаватсың?
Я анашым жылап атқан жоқпын, су ішем деп едіңіз. Мына суды ішіңіз деп әкеп кесені бердім дейді. Суға қарап тұрып, бұл қандай шырын су, сенің бұлағыңнан аққан шырын су. Ананың қарғызы боқ деп біреулер айтып жүр. Ана сені жүрекпен біліп отырады. Ана сені жүрекпен сезіп отырады. Жүрегіңде мейір жоқ. Анаға болған махаббат жоқ болғаннан кейін ананың сезіміне білмей қаласың. Бірақ қараңызшы, бұл шырын су сенің көзіңнің бұлағыңнан аққан сумен толыпты ғой деп іште де дұға қылды. Аллахым, мен баламнан разымын, сен разы болғын деп дұға қылды. Аллахым, мен баламнан разымын, сен разы болғын деп дұға қылды. Аллахым, мен баламнан разымын, сен разы болғын. Мені сол анамның туғасының себебінен Алла маған бүтін дүниені басқаруды нәсіп етті деді. Қараңыз, бір ғана дұға. Қазақ бекерге айтпайды, алтын алма, дұға ал, дұға алтын емес пе деп. Әлхамдулилла, Алла субхана ва тағала аспанымызды ашық қылсын, заманымызды тыныш қылсын. İnşallah bütün yerimizin barşa azamatları kaçlıkka barudu Allah onlara nasip etsin. Keşe pazarda tursam bir ciget gelip ustaz yerden kaçlıkka getip atıp deydi. Ya getip atır mı dedim. Benim atımdan peygamberimizin selim beresme. Bul bırak sizge amanat. İnşallah vereyim dedim. Kafanın altında bir nesil sürankşı deydi. Ne dedim? Anamdı kaçlı kahvarı da Allah bana nasip etsin. Elhamdülillah, olsun da yegemedi yel bulgandığımızdan, dinimizde aşık düşüngendiğimizden, okkandığımızdan, baldarımızga iman gelip atır ağayınlar. Baldarımızın cüreğinde iman gelip atır. Kaşan İslam olsa, baldarımız iman ben terbiyelenedim olsa, bu ең үлкен бір бақыт. Ең кемінде балаңыз бетіңізге қарамайды да, сізге ала көзбен қарамайды да, сізге доқ қылмайды да, сізді жеркімейді да ол жа, сіз жеркімейді ол. 2010 жылы Шардарадан бір жігіт өзінің бір 80-ге келген бе шешесін алып барды қажылыққа. Енді ана кемпір өзі бойы кішкентай, қайсар болғанда Құдайдың қайсары ғой жаңағы. Бала отыр деген жерге отырмайды, мына жерде жат деген жерге жатпайды. Қашан көрсең бала іздеп жүрген. Түркияда бірінші іздеп бастады ғой. Апасын іздеп, бәріміз іздеп жүрміз. Сүйтсек жаңағы бір жерден шығып келіп жатыр. Сүйтсек баласына мен сондай бір разы болдым. Апа, қаяққа кетіп қалдыңыз? Мен сіз іздеп шаршадым ғой десе, не, міндет қылып жатсың ба сен деп қояды. Жоқ, міндет қылып жатқан жоқпын ғой, жоғалып қалды деп сізді қатты қорқып кеттім десе, Құдай шақырған жерге адам адаспай тауып барады, қорқпай ақ қой дейді ғой. Ана балаға мен сырттай дұға қалдым. Әкешке, шешеге бұндай мәміле деп, ана жерде неріп жарылып кетеді бірақ ше, неріп жарылып іздеп жүр. Бүтін ел, Түркияның ең үлкен аэропортында шешесін жоғалтып жүр, бірақ шешесін тапқан уақытында сондай бір жымиып, сондай бір көңілді сөздерді айтып жатыр. Себебі адамның көңілі өте бір нәзік екен де бұл. Адамның көңілі өте бір нәзік екен. Кішкентай нәрсеге қуанып қалады, кішкентай нәрсеменен қапа болып қалар екен де. Сол үшін иншалла Алла баршамызға сабыр берсін бірінші. Сосын ибадаттарымызды міне орындауға кетіп бара жатырмыз иншалла. Қараңыз, біріміз жасымыз 80-де, біріміз 70-де, біріміз 60-да. Неше үлкен күнәлер артқанбыз мойнымызда. Бірі қайнатаның қадіріне жеткен жоқ. Қызметін қылған жоқ. Бірі қайненемен өзінің күйеуін ерегістіріп, оның неше түрлі ләнетін алды. Қанша-қанша адам ұрлық қылды, қанша-қанша адам арақ ішті, қанша-қанша адам неше түрлі өсек айтты. Қараңыз, сонда престеленген күнәлер үстімізде тұр. Бірақ 20 күннің ішінде соның барлығынан айырылып, анадан туылған пәк болып қайтуға кетіп жатырмыз да. Қанша-қаншамыз тамақ бердік үйде.
Мүмкін сол жақта қалатын болса, менен разы болыңдар деп те дұға қылып шықтық. Біреулер қызғана қарады, біреулер көре алмай қарады. Біреулер дұға қылып қалды, біреулер жылап қалды арқаңнан. Қараң, ең үлкен бір мақсат, ол пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам қажылықтың бір ғана сыйлығы ол жәннат деп қойған. Қажылықтың бір ғана сыйлығы ол жәннат. Аллах субхана ва тааля сол жәннаты болады, біздерге нәсіп етсін ағайындар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.